форма веб парақшаның ақпаратын серверге жіберудің бір жолы біз осы хан академиде қауіпсіздік мақсатында парақшаның сервермен байланыс жасағанын жүзеге асыра алмаймыз бірақ сіздер қазір JavaScript пен парақшаны басқаруды үйреніп жүргендіктен сіздерге javascript джаваскриптті форма элементтерін тек серверге жіберуден басқа өзгертуде қалай қолдануды көрсете аламын қолданушы өз есімін енгізуге және тілін анықтауға арналған бірнеше форма элементтерін жасап қойдым. қолданушы мына батырмаға басқанда парақша қолданушының тілінде сәлем деп айтқанын қалаймын ең алдымен батырма элементін сақтайтын айнымалыны құрайық батырма деп атай берейін келесі event listener функциясын сипаттау айнымалының атын мен батырма бас деп атап отырмын себебі батырма басылған кезде белгілі бір функция орындалу керек иә енді функция ішіне хабарлама қосу керекпін бізде бір жақсы div элемент түріндегі хабарлама бар еді соны қоямын ары қарай ал мына жерде біз батырмаға event listener функциясын қосамыз функция батырма басылғанда шақырылады батырманы сақтаған айнымалының аты батырма Et event listener. енді хабарламаны формада көрсетілген дерекпен байланыстырайық біз қолданушының енгізу орнына жазған ақпаратына қалай қол жеткізуді ойластыруымыз керек осы элементке айнымалы тағайындап көрейік бұл жерде инпутқа яғни енгізу орнына қолданушы өзінің есімін енгізеді иә сондықтан мен оны есім деп атай берейін сәлемдесуге арналған жаңа бір сөз жазайық та оны енгізілген қолданушы атымен байланыстырайық оны сақтайтын айнымалының атын мен сәлемдесу деп атай берейін қазақша сәлем дейміз ары қарай қосу есім деп айнымалының атын жазамыз енді мына сөйлем сәлемдесу болу керек қараңыздар біз қолданушы енгізген деректі тауып аламыз сол арқылы сәлемдесу сөйлемін құрамыз сосын оны дип элементімізге тіркейміз жақсы тоқтатып бір тексеріп алыңыздар жұмыс істемей тұр иә сіз сәлем обжект HTML, input, элемент деген сөздерді көрген боларсыз иә сіздің есіміңіздің объект емес екенін жобалағаннан кейін осындай қате шығарып тұр объект деген мынадан шығып тұр есім айнымалысы объект ретінде көрсетіледі біз күткенде жол типінде емес біз есім айнымалысының ішінде бір толық элемент объектін сақтап отырмыз ал элемент объекті деген элемент туралы көп дерек сақталған өте объект оның барлық атрибуттары жайлы оның методтары жайлы деген сияқты қолданушының не жазғанын табу үшін элементтің нақты бір қасиетіне қол жеткізуіміз керек ол value. яғни мәні деген сөз сәл кейін қайтып мына жолдың соңы нүкте value деп қосамын енді қайта бір тексеріп көріңіздер іске асты ғой біз енді бір кең таралған қателікті талдауымыз керек мына жолды ал функцияның сыртына шығарайын енді инпутқа есімдеріңізді жазып батырмаға басып көріңіздер бұл қате жол болғандықтан сіздер есіміңіздің орнында бос орын көрген болуларыңыз керек неге кені түсінген сияқтысыз ба код жазғанда әр жолдың орны өте маңызды мына кодымызда браузер алдымен парақшаны жүктеп алды да джава жол жолмен оқи бастады бірінші батырма элементін айнымалыға сақтап қойды одан кейін инпут элементінің мәнін айнымалыға сақтайды бірақ ол мәнді парақша жүктеле сала айнымалыға сақтап қойғандықтан әрине қолданушы ештеңе енгізіп үлгермегендіктен айнымалы бос болып саналатын болады сосын браузер функцияны көреді ивен лі тағайындайды листенер шақырылған кезде ол есім айнымалысынан сол баяғы бос мәнді көреді себебі айнымалы парақша жүктелген кезде өзіне бос мәнді жазып қойған болатын сондықтан листенер қолданушы енгізген деректі қашан таппайды осы себепті де мына жол функцияның ішінде болу керек сонда оқиға әр орындалғанда айнымалыдағы мәнді табатын болады түсінікті болды деп үміттенемін енді тілді көрсететін бірнеше жолдан тұратын код жазайық функциямыздың ішінде тілді тіл деген айнымалының ішінде сақтайын байқасаңыздар мен айнымалылардың атауын айди атаулармен бірдей етіп беріп отырмын әрине бұлай жасау міндетті емес хабарламаны таңдаған тілде шығаруымыз керек валю мәндері тізімде шықпайды бұл тек HTML-дің атрибуты тізімде шығатын тілдер ағылшын тілі орыс тілі немесе қазақ тілі болуы мүмкін атрибут валю бізге JavaScriptте те шарт жасауға көмектеседі ол былай егер қолданушы қазақ тілін таңдаса сәлемдесу сәлем деп басталу керек иә иф деп болған иә шарт тіл тең болса енді бізге осы жерде мысалы қазақша ма екі к әріпі керек бұл htmlдегі қазақ тілін көрсететін код деп айтсақ болады мхм айнымалымен жоғарыда анықтап кетуіміз керек ал егер басқа тіл таңдалса else if деп ары қарай шартты жалғастыра береміз ағылшын тілінің коды n екен ағылшынша бізде су. Hello. тағы бір таңдау қалды орыс тілі ол үшін жай ғана else командасымен шартымызды аяқтасақ болады тамаша достар егер қызықты бір сынақ қаласаңыздар жазған есімдеріңізді де ағылшын тіліне аударып жіберетін код жазып көріңіздерші ал қазір сәл тоқтап соңғы жазғандарымызды іске астыма тексеріп көріңіздер форма инпуты мен JavaScript арқылы сіздер сөздермен сандармен және тағы сол сияқты ойындар құрастыра аласыздар егер хан академиден басқа бір жерде серверлеріңіз болса форманы серверге жібермей тұрып JavaScript арқылы алдын ала өңдеп алсаңыздар болады сонымен қатар формаларда орындалатын оқиғалар үшін бір шама Event Listener қасиеттері бар мысалы key пресс тақтадан басқанда Fox Event нысанаға алу деген сияқты естеріңізде болсын инпуттардағы value мәнін дұрыс қолданыңыздар қай уақытта қандай мақсатта қолданатынына мұқият болыңыздар бүгін алған білімдеріңізді келесіде сынап көрсеңіздер болады